Мен кім рейтингқа кіргізеді? Алматы кел, аузыма ойбай қандай еді. Айтады ғой бір нәрсе деген типа не бар. Атын еді. Алма піс аузыма түс дегенде отырмын. Потому что я на смене. Мен де бұрын жұмыста жүрген кезде осындай сменге баратын ғой. Түнде барам, и таңда барам. Екі күн жұмыс, бір күн демалыс. Бір күн таңертеңнен кешке дейін, екінші күні кештен таңға дейін. Ұзан көңіл күй жоқ. Потому что она не в рейтинге. Если она в рейтинге, то настроение мынандай болып. Алма піс аузыма түс десе дейді. Алма піс, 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 аузыма түс. Мен жаман айтқан жоқ. Ұйқы қызыл алма ішу. Ерна рахмет. Любой қыз ұзатылады дейді. Немене ұйқырылатысыңдар. Емденхен, thank you. Түсінбеймін шынымен не затына қарылатысыңдар. Мен сонда күйеуі шықпа деген ұзатылайын деп жатсың ба не дейді. Білмеймін ғой мыналар айтып жатыр. Ұйқы қайда кетті дейді. Император Феникс 9. Мен айтып жатырмын. Алма піс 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 аузыма түс деп жатырмын. Рейтингқа кіргім келіп жатыр. Ештеңе ойнамай батыл ештеңе ойнамай біреуге фукап аспорткар ма или білмеймін Лев Блион ба атса. Сол ғой мен айтып жатқаным өз біледі деп. Сені қалжыңмен типа ұзатып жіберейін дейді. Алла сондайға жеткізсін дейді. Түсінемін дейді. Сахарым ұйқы қайда кетті дейді. Бес проблема өмір сүресіз ау деймін иә дейді. Ой гүл неге сөйтіп айта бересіз? Проблема у всех есть. Проблемасыз адам көрдіңдер ме өмірде? Жоқ. Барлығында проблема. Мы так и так уланып қалған ғой миы дейді. Серьезно, батюшка? Этим проблема қой сату дейді. Қайдам, дархан жоқ болып кетті осыдан кейін. Бірінші рет айттым дейді. Проблема бар емес па, достар? Мен сендерге бір кішкене психологиялық сендерге әңгіме айтайын иә. Рейтинг құрып кетсін иә сендерге. Проблема деген барлығының басында болады. Сенде, менде, менде де проблема бар. Қақтан білесің сен. Мен саған күліп тұрғаным мен ішімде проблема бар шығар, қақтан білесің. Бажам қайда дейді. Бажа деген кім? Сол бажаң аты Тархан ба, Дәурен ба әлде? Сол үшін өмір сүру үшін тек күліп өзіңмен өзің алданып жүрмесең, а то өмірің быт-шыт болып кетеді. Проблеманың артынан жүре берсең. Барлығының проблемасы бар, бірақ шүкір Аллаға кейбіреуінде проблема ашына зат қой, мысалы үй машина дейді ғой. Бірақ кейбіреулер білесіңдер ме, денсаулықпен саналады. Сондықтан маленький проблемаң болса, шүкір деді, үндемей күліп өмір сүруіңді сүре бер. Иә, тиктокқа кірмеңдер деп айтшы дейді. Жоқ, тиктокқа кірмесең не істейсің? Ал тиктокқа кірген жоқсың не істейсің? Қазір не істейсің мысалы? Ютубтан видео қарайсың, кино қарайсың, инстаграм қарайсың, пиндуду қарайсың деген сияқты ғой. Ұлжан коуч деген сен ба дейді. Иә, осы мен. Бірақ мен мен мысалы өзім. Мен өзім стрим ашам ғой, мен тиктокта отырам ғой, бірақ мен басқа уақытым болады ғой, бос уақытым. Мен бірақ стрим біреудің стримін қарауға, жаңағы видеолар қарауға жұмсамайды екен. Мен не қараймын айтасыңдар? Айтайын ба сендерге? Мен Пиндуду қараймын, Каспидегі қандай заттар скидка болып жатыр, акция болып жатыр, сондайларды қарап, сол маған ұнайды мысалы. Пиндушта не болып жатыр? Киім емес, онда үйдің бірдеңкелерін алуға. Все наверное лучшего, добро тебе, пока дейді, пока. Байға шықсаң отырасың ба осылай дейді. Иә, отырамын осылай. Ұйықтайықшы деп жылап отқан сразу ұйықтасай кім жаман ұрамышқа екенсің дейді.
Әй, мен шын айтып тұрмын, достар. Мен сендерге өтірік айтып тұрмын жоқ. Мен шындықты айтып тұрмын. Мен біреудің бұлай стримін қарап отырмайды екенмін. Оны қай тілде жазады, эдит? Білмеймін. Олжан шықшыма Атониастан. Байға шықпаған дұрыс, әйтпесе 1040 проблема келеді артынан дейді. Нә, неге? Қоқтатсын мені гүл. Сенде не проблема болатыр сонда? Келіндірші падуша мәңметекші бәріміз. Орай дейін құрып көтсін. Деп бір келмә, кейт ба бірін сағат қаса. Күшті ба дейін. Байға шықсан сені бөткіл жерде жігіт қарап отырады ғой дейді. Малюфхан рахмет. Малюфхан рахмет, түлкен. Малюфхан, спасибо. Малюфхан рахмет. Ернар ғашық тема. Ай, Ернар, Ернар, Ернар. Неге сендер мен досым ретінде әңгіме етпейсіңдер? Не? Бұрымен қосу керексіңдер обязательно. Ернар саған бұйырды дейді. Привет, Саят. Мен сендер күші ақыл айтам деп. Басым күшкене ауырып кетті ше. Ақыл мазайып қалды күшкене. Смысла нету. Шығасаш, а то қоймайды үйлену тиралы теман дейді. Досым кеш құрсын күйген дүние күйіп кетсін, кетейік бір жаққа дейді. Жоқ, мен ешқайда кетпеймін, ол жерде бола берем. Ақылым азайып қалды, достар, басым ауыратыр. Миым кішкене сәл-сәл азайыватыр. Болды, ақыл сұрай бермендер. Ақылым азайыватыр, и өзіме де қалсын кішкене. Иммунитет керек, стресс ол дейді. Иммунитет көтеру үшін күнде гранатовый сок, помидор, қызыл алма, сондай ішіп жеп жүрмін. Қалай дейді? Сендерге жаңа ақыл сұрады ғой менен. Проблема көп, қалай шешеміз деп. Соны айтам деймін, басым ауыратыр. Ұйықтау керек дейді. Қойшы, ұйқың келіп тұрған жоқ. Басым ауыратыр тек қана. Ақылымды қайтарыңдар тез-тез. Ақыл айтамын деп болды, ақыл сұрай бермендер енді ешқайсысы. Проблемаларым болса, аға деп отыра бермен. Проблема ойламау керек дейді. Білмеймін, сендердің проблемаларыңды ойлап қалыппын ғой. Мен ақылды емесім деп. Неге? Мажор рахмет, отоман рахмет. Мажор рахмет. Проблема дейді, не проблема? Сонда айтындар маған. Не проблема ол? Ақша ма сол баяғы? Ақша, үй, машина. Болмаса, күйіңмен ұрсып атсын ба? Не проблема болатыр? Бас ақыл үшін емес, жай сән ғой дейді. Но менің басымда ақылдарым толатыр. Сәлем, дейді сәлем. Қалайсың деген сұрақ қоймаңдар, неште ақыл айтып атырмын мен. Артық жазып, сөздер жазбаңдар. Құтырып атырмын. Ұйқым да келіп отыр ма, бір бәле болып отыр. Спасибо. Ұйықтасаңшы дейді. Жатқан қасқырды теуіп кету мен үшін сән ғой дей ма дейді. Кім айтады оны?
Алиса, поставь Баха «Кутты май». Включаю Кайрат Нурбас. Песня «Кутим ай». Тулмес. Алиса, поставь песню Баха «Жалгыз досым».